Саламатсыздар ма, оқушылар? Бүгінгі жаңа тақырыбымыз ауырлық күшіне есептер шығару. Алдыңғы сабағымызда біз балдар сіздерге ауырлық күшінің не екенін түсіну үшін видео сабақтарын жіберген болатынмын. Және сіздерге әр оқушыға жеке тапсырмалар берілді. Сол тапсырмаларда өздеріңізге кеткен қателіктерді тексеру үшін мен сіздерге есептің шығару үлгісін көрсетемін. Осы шығарылған үлгі арқылы өздеріңізге кеткен қателіктерді түзету арқылы маған қайта жібересіздер. Сол арқылы сіздерді бағалаймын. Бірінші, жаңбыр тамшысын жерге құлататын күш. Кез келген дене жерге қарай тартылады, білесіздер е? Яғни, жерге тартатын күш бұл бізде ауырлық күші. Мысалға, бізді де жер өзіне тартады. Әр килограмм үшін жер 10 ньютон күш жұмсайды. Мысалға, менің массам 60 килограмм болатын болса, 1 килограмм үшін жер 10 ньютон күш жұмсайды. Ал 60 килограмм үшін 600 ньютон күш жұмсайды. Яғни кез келген дене жерге қарай тартылады. Соның әсерінен дене еркін құлайды. Немесе тартылады. Бұған әсер ететін күш жердің тарту күші. Немесе оны ауырлық күші деп те атаймыз. Екінші есеп. Массасы 2,5 тонна. ХБЖ бойынша тоннаны міндетті түрде килограммға айналдырамыз. Әрбір тоннада оның 3 дәрежесі. Оның 3 дәрежесі дегеніміз 1000. 3,0 болғандықтан оның 3 дәрежесі деп жазылады. Килограмм. Жер маңында әсер ететін ауырлық күші. Фа. Жаңа ғана сіздерге айттым, 1 килограмм затты жерге тарту үшін 10 ньютон күш жұмсайды екен. Ал 2,5 килограмм үшін қанша ньютон күш жұмсайды? Яғни формуласы шығады сонда. Массаны F тең. Массаны 10-ға көбейтіп отырады екеміз, иә? Мысалы, 1 килограмм болса, 10-ға көбейтесіз. 2 килограмм болса да 10-ға көбейтіп отырасыз. Яғни бұл жерде 10 тұрақты шама, констант. Бұны біз G деп белгілейміз. Яғни бұның аты еркін түсу үдеуі. Еркін түсу үдеуі. Алдыңғы тақырыптарда айтылған, бірақ бір қайталап жіберіп жатырмыз сізге. Яғни G-дің мәні 10 ньютон бөлінген килограмм. Яғни 1 килограмм затты дене өзіне тарту үшін 10 ньютон күш жұмсайды дегенді білдіреді. Сонда, на тұрған 10-ның орнына сонда мен G-ді қоя салам. Сонда формуламыз шықты бізде. F тең mg. Бұл ауырлық күшінің формуласы. Орнына қойыңыздар, шығарыңыздар, қателіктеріңізді табыңыздар. Үшінші есеп. Жердің бетінен қандай биіктікте, яғни бізге аш сұрап тұр, қандай биіктікте дейді. Еркін түсу үдеуі, яғни g, 2,5 метр секунд квадрат болады. Бізде еркін түсу үдеуінің екі өлшем бірлігі бар. Ньютон бөлінген килограмм деп алсаңыз да қате емес, метр бөлінген секунд квадрат деп алсаңыз да қате емес. Жердің радиусы беріліп тұр сіздерге. G беріліп тұр. Жердің массасы беріліп тұр. Енді біз жаңа айттық, G 10-ға тең, яғни жуықтағанда ньютон бөлінген килограмм бұл жердің бетінде 10-ға тең. Ал бұл жерде G-дің мәні өзгеретін жағдай болады. Яғни G дегеніміз не? Соны табайықшы. Бұл 10 ньютон бөлінген килограмм қайдан шықты? Соны көрейік. Енді бұл жерде бізде мына жерден G-дің формуласын табайық. G дегеніміз мына тұрған M F-тің астына кетіп қалады, иә? F бөлінген M. Бұл жерде F-тің орны әсер ететін, иә, тарту күші. Тарту күші. Немесе тартылыс күші. Жер мен дененің арасын тартылыс күші болады, иә? Орнына мен бүкіл әлемнің тартылыс күшін жазам. G адамның массасы, жердің массасы. Жердің массасын қашан үлкенімен белгілейміз? Және R квадрат. Бұл бізде бүкіл әлемдік тартылыс күшінің формуласы. G M1 көбейту M2 бөлінген R квадрат деп алдыңғы сабақта өткен болатынбыз. Мына M-ді өзгеріссіз қайта жазам. Осы жерде M мен M қысқарады. Сонда G-дің формуласы бізде шығады. G тең G M бөлінген R квадрат. Қарап тұрсаңыздар да, үшеуінің мәні тұрақты. Мысалға G-дің мәні
6-67 10-11 дәрежесі. M бұл жерде тұрақты, 6^10^24 дәрежесі. Ал R жердің радиусы 6400 километр. 6400 километрді квадраттайсыздар. Егер де осыны есептейтін болсаңыздар, жуықтағанда бізде 10 ньютон бөлінген килограмм деген мән шығады. Егер де ол балдар жердің бетінде болса. Енді бұл жерде дене жердің бетінде тұрған жоқ. Жердің бетінде тұрмайтын болса, біз бұл формуланы сәл өзгеріске ұшыратамыз. Жердің бетіндегі формула осылай болатын болса, ал жердің бетінен белгілі бір биіктікте дейтін болса, мен өзі былай ала салам. R, яғни мынау жердің радиусы R, осы жердің бетінен белгілі бір қашықтықта, яғни H, яғни екеуін есеп жересіздер, қосып жере саламыз. R плюс H сыртында квадраты. Болды, сонда формуламыз шықты бізде. Осы жерден бізге тек нен табуымыз керек? H-ты табуымыз керек екен. Нан өшіріп жіберейік, сіздерге H-тың формуласын қалай табу керек екен көрсетейін, ары қарай өздеріңіз шығарасыздар. Біз натұрған қосу, квадрат барлығымен бірге мына G2 орнына ауысады. Балдар, квадратты тасып кеткен оқушыларды да көрдім. Квадрат бұл тек R мен R плюс H-тың квадраты. Бірге жүреді. Сонда R плюс H сыртында квадраты тең. G, M, G болды. Енді на квадраттан біз құтылуымыз керек біз. На квадраттан құтылу үшін, балдар, білесіздер, екі жағында түбірге аласыздар. Екі жағынан түбірі алған кезде, мына 2 мен түбір жойылып кетеді. Сонда R плюс H тең түбірдің астында G, M бөлінген G. Енді H-тың бір өзін қалдыруымыз керек біз ол біз, дұрыс па? Яғни R-ден құтылуымыз керек біз. Ал R-ді мынаның оң жағына жібереміз. Бұл плюс я арасы, яғни минус болып барады. Сонда мен былай істей саламын. Минус R. Сонда формуласы шықты балдар. Орна қойып, математикасын шығарып, маған жібересіздер. Түсінікті болса келесі есепке барайық. Ай бетінде массасы 50 кг баланы 85 ньютон күшпен тартады. Қасында тұрған 45 кг балаға қанша ньютон күш әсер етеді? Көрейік. Бірінші масса 50 кг. Оған 50 кг-дық балаға 85 ньютон күш әсер етеді. Ал 45 кг-дық балаға қанша ньютон күш әсер етеді дейді эффект, иә? Балалар, бізде жердің бетінде 50 кг денеге қанша ньютон күш әсер ететінін сіздер білесіздер, иә? Яғни біз ол кезде 10-ға көбейттік те 500 ньютон тұғын. Ал басқа планетада барлығы G 10-ға тең болмайды. Мысалы, айдың бетінде G-дің мәні азырақ болады. Юпитерде G-нің мәні көбірек болады деген сияқты. Яғни әр планетаның өзінің G-і болады, яғни тұрақты мәні. Сол үшін бізге G-нің мәнін табуымыз керек біз. Көрейік G-нің мәні қанша екен. F тең M G. Осы G тапсам болады ғой, иә? G табайық. G-дің өзін қалдырамын. На M-нен құтылам. M F-тің астына барады. Сонда айдың бетінде еркін түсу үдеуі 1/7 өте аз, иә? Ал жердің бетінде 10 ньютон бөлінген килограмм. Болды, G-ді таптық. Енді 45 килограммға әсер ететін күшті табуымызға болады. F 2 тең M 2 G. G өзгермейді, иә? Жердің бетінде 10 өзгермеген сияқты, айдың бетінде де G өзгермейді. M 2-ні 45-ті қоясыздар да, ары қарай орнына көбейтіп мәні шығара саласыздар. Түсінікті болса келесі есепке барайық. Көлемі 20 литр. В 20 литр. 20 литрді міндетті түрде метр кубқа айналдырамыз. 20 көбейту. Литрді метр кубта айттым алдында, 10-ның минус 3 дәрежесі жүреді. Қашанда литрді
оның минус 3 дәрежесі метр куб болады. Ұмытпаймыз. Жер өзіне тарту үшін қанша ньютон күш жұмсайды? Судың тығыздығы. 1 грамм бөлінген сантиметр куб. 1 грамм сантиметр кубты айналдырайық. Бірді қозғамай жазамыз. Грамның орнына килограмм айналдырайық. Біз өттік алдыңғы тақырыпты. 1 килограммда 1000 грамм бар. Яғни бұл оның 3 дәрежесі грамм. Ал 1 грамда керісінше сұрап тұр, оның минус 3 дәрежесі килограмм бар. Сантиметр квадратты метр квадратқа айналдыру керек. Бірінші, 1 метрде 100 сантиметр бар. Бұл оның 2 дәрежесі сантиметр. Керісінше, 1 сантиметрді метрге айналдырса, біз керісінше сұрап тұрға, ол кезде минус 2 метр деп аламыз. Ал енді, сантиметр квадрат десе, ол кезде нан солай мен квадраттаймыз. Балдар, квадратта десе, дәреже квадратталмайды, дәреже көбейтіледі ол кезде. Оның минус 4 дәрежесі метр квадрат болады. Ал 1 сантиметр куб десе, оның минус 2 дәрежесі метрді сыртынан кубтаймыз. Кубта десе, нау, минус 8 деп жүрмеңіздер, дәреже көбейтіледі. Оның минус 6 дәрежесі метр куб. Оның 6 дәрежесі метр куб жоғарға не боп барады? Көбейту, яғни қосылып кетеді дәрежелер. Сонда оның минус 3 дәрежесі көбейту, оның 6 дәрежесі. Бұл болады оның 3 дәрежесі килограмм бөлінген метр куб. F-ті табуымыз керек біз. F-тің формуласы. Білесіздер, mg. Бұл жерде бізде m жоқ. Бірақ m-нің формуласы бар. Ро мен v-ға байланысты, m тең ро в. Ро көбейту в, g-ді өзгертпей жазам. G. Орнына қойыңыздар роны. Ро бар, в бар, g бар. Орнына қойыңыздар да маған жібересіздер. Енді үшінші есепті қараңыздар, мен жаңа ғана түсіндірдім алдыңғы есепте. Яғни бұл жерде тек өзгеріп тұрғаны еркін түсу үдеуі 5 метр секунд квадрат болса деп тұр, оны өздеріңіз шығарасыздар. Келесі. Төртінші. Белгісіз планетаның массасы, яғни белгісіз планета, ол Юпитер ма, Уран ба, әжір белгісіз планетаның массасы, оны мен M2 деп алам. Белгісіз планета. Ал M1 бізде жер. Оны жазайық. M2 тең дейді. Жер планетасынан 4 есе дейді. Артық ба, кем ба білмейміз әле. Ал радиусы 2 есе артық. Яғни, массасы да 4 есе артық, радиусы да 2 есе артық. Яғни, есе артық болса көбейтеміз. 4 көбейту M1. Сонда жердің массасынан 4 есе артық. Ал радиусы R2, 2 R1. Онда жердікмен салыстырғанда белгісіз планетаның G қандай? Яғни белгісіз планетаны біз G2 деп аламыз өзі. G2 қандай деп сұрап тұр. Енді бірінші G1 алай, яғни жердікі. G1 формуласы. G үлкен M бөлінген R квадрат. Яғни бұл M1 деп алам. Яғни бұл жердің массасы, жердің радиусы. Екінші, G2 бұл белгісіз планета. G белгісіз планетаның массасы M2 R2 квадрат. Енді балдар, салыстырғанда деген сөз тұр, денені салыстыратын болсақ, мысалға, менде мысалға 10 теңге бар, сізде 100 теңге бар. Салыстырайықшы, кімде көп? Кімде? Әрине сізде. Неше есе көп? Яғни сіз білесіз, 10 есе, яғни бір-біріне бөліп жердіңіздер. Яғни кез келген денені салыстырған кезде бір-біріне бөліп жереді екеміз. Бір-біріне бөлік. Яғни бұл бөлу деген сөз. Бөлген кезде G мен G қысқарады. Сонда формуласын арғарай жазай. Мына тұрған R1 бөлімнің астына түсіп кетеді, ал R2 бөлімнің үстіне шығады. Егер де балдар, мен бірден айтайын сіздерге, егер де бұл шығару жолды сіздер қиынсынсаңдар, мен мына оңай жолды айтайын сіздерге.
G дегеніміз G M бөлінген R квадрат. Бұл G M-ге тура пропорционал. Артса артады, кемсе кемейді. Ал R-дің квадратына кері пропорционал. R артса, G кемейді. R кемсе, G артады. Сонда орна қойсақ, G 1 бөлінген G 2 деп аламында, қараңыздар, G M-ге тура пропорционал. Тура болса, турасын жазасыласыздармей, M 1. Ал R-ге кері пропорционал, ол кезе асына жазасыздар. R 1 квадрат. Ал G 2 дегі M 2 бар ғой, ол тура пропорционал ғой, онды тура жазасыздар M 2, бірақ оның R-ын кері жазасыздар. R 2 квадрат. Алына G-ді жазбайсыздар. Өйткені қысқарып кетті бағаны, көрдіңіздер, е? Бұл да арғарай қиын емес. Енді арғарай орнына қойып жіберейік. M1 өзгермейді бізде. R2-нің орнына, натур R2-нің орнына, 2 R1-ді қоям. 2 R1-дің квадраты болғандықтан квадраттаймыз. 4 R1 квадрат. Асына, R1-дің өзі жазылады, е? R1-дің өзі. Ал M2-нің орнына біз 4 M1-ді қоямыз. Сонда G1 мен G2 балдар тең екен. Яғни жердің бетінде 10 ньютон болса, ол планетада да G-нің мәні 10-ға тең екен. Болды, ешқандай қиындығы жоқ. Балдар, скриндап алыңыздар. Келесі, ғарышкердің массасы және радиусы жердікінен 2 есе үлкен планетаға дейді. Яғни дәл жаңағыдай есеп шығарып көрейік өзіміз. M және радиусы жердікінен 2 есе үлкен планетаға келіп қонды дейді. Яғни жаңа белгісіз планетада, иә, жердің планетасынан 2 есе үлкен. Яғни 2m1. Мынау жер. Жердікінен 2 есе үлкен. Және радиусы да 2 есе үлкен дейді. Енді егер ғарышкердің ауырлық күші жер бетінде 800 ньютон болса дейді. Жердің бетінде ол F1 800 ньютон болса, новыйдан барған біздің планетамызда оның ауырлық күші қанша дейді. Орнына тауып көрейік. Бізге F2-ні табу үшін MG керек. Я, G керек бізге. G-ға сіздер оны қоя алмайсыздар. Неге? Өйткені, айттым, басқа планетада G-дің мәні 10 бола бермейді. Өйткені оның массасы бөлек, радиусы бөлек. Сондықтан біз G-ді табуымыз керекпіз. Дәл жаңағыдай екі жағдайға байланысты аламыз. G1 бөлінген G2 тең. GM-ге тура пропорционал, бірақ радиусына кері пропорционал. Бұл орнына қояқ. M1 жазылады. R2-нің орнына 2 R1-ді қоям, квадраттайым. M2-нің орнына 2 M1-ді қоям. G1 бөлінген G2 тең 2. Бұл жерде бізге G2 керек, е? Яғни G1 бізде ол 10-ға тең. G1 бізде 10-ға тең жердің бетінде. Ал бізге G2 керек. G2-ні тапсаң, мына тұрған 2 мен орнына ауысып кетеді. Сонда G2 тең G1 бөлінген 2. Яғни 10-ды 2-ге бөлсеңіздер, бізде 5 ньютон бөлінген килограмм. Яғни оның еркін түсуі деуі аз екен. Енді орнына қояқ. Бізде масса жоқ, е? Бізде масса жоқ. Массаны табу үшін мына жерден табуға болады, балдар. Жердің бетінде денеге 800 ньютон күш әсер ететін болса, ол дененің массасы қанша болған? Табайық, е? F1 тең M1 G. M1 деп алмаймыз, е? M деп ала берейік. M G1 дейік. M-ді табайық осы жерден. M тең F1 бөлінген G1. F1 бірде 800, ал G1 бізде 10-ға тең жердің бетінде.
Сонда ғарышкердің салмағы неге 80 килограмм екен? Жердің бетінде оған 800 ньютон күші әсер етеді. Ал басқа планетаға барса, 80 көбейтілген 5 орнына қойыңыздар. Қанша болады? Яғни, екінші білмейтін белгісіз планетаға барған кезде, оның ауырлық күші азаяды екен, яғни өзін жеңіл сезінеді. Сондықтан да балдар, айдың бетінде адамның ұшып жаңағы жеңіл жүретін себебі ол жерде ауырлық күші аз, өйткені G аз ол жерде. Ал мына жағдайда G 2 есе аз болғандықтан дене өзін өте жеңіл сезінеді екен. Келесі есеп, дәл осылай орнына қойыңыздар, осы шығару жолы өте ұқсас, алтыншы есепте де дәл солай. Сонымен оқушылар, егер де бір жерде түсініксіз, яғни мына формула қайдан шықты, қалай шықты деген сұрақтары болып жатса, маған жекеге жазыңыздар.